Ауылымыз шөлейт жерде орналасқан соң ба, біз жақта адыраспан көп өсетін. Баламыз ғой, түйнегін жіпке тізіп моншақ жасайтынбыз. Бұл қылығымызды үлкендер көрсе ұрсатын. Адыраспанды бейберекет жұлуға болмайды деп тыйым салатын. Жұлғызбағаны былай тұрсын, өсіп тұрған адыраспанның үстінен басқызбайтын. Бала кезде шыбын-шіркейден қорғану үшін де бықсытып адыраспаннан түтіндік салатын тұғынбыз. Ондай кезде әжем үнемі адыраспанды маған жұлдыртатын. Оның себебі адыраспанды бойы таза ер адам жұлу керек деп түсіндіретін. Оны жұлар алдында жақсылап дәрет алып, сосын «Ассалаумағалейкум адыраспан, бізді сізге жіберді Омар Оспан» деп келетін тіркесті айтқызатын. Сіздермен бірге дертке шипа арнасы. Достар, видеоны көрмес бұрын арнаға жазылып, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Қазақ тілді арнаны қолдап ат салысыңыз. Сіздің оп-оңай болмаш әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Мұның сырын сұрағанда үлкендер адыраспанға Мұхаммед оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, пайғамбар деп дем салған. Хазіреті Османды бір апаттан сақтаған деп түсіндіретін. Қандай, қалай ол жағын ашып айтқан емес. Адыраспан ұлы өсімдік. Біздің қазақ адыраспанды киелі өсімдік деп біледі. Адыраспанның киесі, қасиеті шипалығында. Адыраспан ұлы өсімдік. Адыраспанның жапырағы, сабағы, тіпті оның түтінінде де шипа бар. Этнограф ғалым Серікбол Құндыбай өсімдіктер көне заманнан бері адам баласына қызмет етіп келеді. Оны әртүрлі мақсатта, ең алдымен бояу жасауға, тері илеуге, сабын қайнатуға және емдеуге пайдаланады. Мәселен, адыраспанның өзіндік иісі бар және мал жеуге жарай бергенімен кәсіптік маңызы бар. Адыраспаннан көптеген жұқпалы аурулардың кейбіріне қарсы препараттар алынса, ревматизм, тері және қышыма ауруларын емдеуге халық ертеден пайдаланып келеді деп жазған болатын. Адыраспанды қайнатып, сол сумен аяқ-қолы қақсаған адамдар денесін буласа сап тиылады екен. Бұрындары суық тигенде, денеге бөрткен шыққанда, ұмытшақтық меңдегенде, тіс қақсағанда осы адыраспанның суымен, буымен емдеген екен. Қазіргі уақытта да адыраспаннан жасалған дәрілерді фармакологияда қолданып жүр. Бұндай дәрілер қабынуды басу, зәр айдауды жақсарту, ішек құрттарды өлтіру, қызыл еттің айдауын тежеу, іш айдауын жазуға көмектеседі. Адамға ғана емес, адыраспан жан жануарларға да ем екен. Малдың қотырын бұрын адыраспан қайнатпасымен жуып жазатын. Дала жануарларда дерт меңдегенде адыраспанға аунап жазылатынын үлкендер айтып отыратын. Адыраспан қандай ауруларға ем? Адыраспан шөбінің қайнатындысымен тұнбасы ауруды басып адамды тыныштандырады. Сырқатты асқындырмауға, тері шығаруға көмектеседі. Тұнбасын суық тигенде пайдаланады. Ал қайнатындысын ауыз қуысы мен тамаққа, ауыз шаюға, суық тигенде басқа да шөптермен қосып аяқты жууға қолданады. Адыраспанды тас шөппен, қараңдыз тамырымен қосып қайнатады да радикулитті сегіз көз, яғни крестовая кост, құйымшақ неврологиясын емдеуге қолданады. Бұл ауруларды емдеген кезде жоғарыда қайнатындыларды ішумен бірге шөбімен белді булау да жақсы нәтиже беруі байқалады. Бұл өсімдікті қазақ киелі өсімдік деп санайды. Сондықтан оны халық арасында бәле-жаладан сақтайды деп үйдің ішіне, көрнекілеу жерге, кереге басына іліп қояды. Ал жаңағы үйге кірер кезде босағаға жын-шайтан мүлде жоламасын деп адыраспанмен аластаған. Сонымен қатар жын-шайтаннан тазарту үшін адыраспанның бір бұтағын отқа салып, тұтатып үйді аластайтын болған. Сондай-ақ адыраспанды у ретінде қолданған. Бұрынғы заманда моңғолдар адыраспанды у ретінде пайдаланған көрінеді. Олар оны жауының ұлтарағына жаққан. Бірнеше күннен соң адам өлген. Ұлт азаттық көтерілісінің қолбасшысы Батыр шешен Сырымда тұлын адыраспанмен улады деген деректер бар.
батырдың үзеңгісіне осы уды жаққан сырымдатұлы уды табаны арқылы жұққанын білген кезде жанындағыларға аяғын тізесіне дейін шауып тастауды сұрапты. Бірақ батырдың аяғын шабуға ешкімнің батылы бармаған. Салдарынан отарлау саясатына қарсы күреске қолбасшы қаза тапқан екен. Адыраспан жайлы шариғат не дейді? Асыл дініміз адам баласына пайда келтіретін нәрселерге жүгінуге рұқсат етеді, әрі қолдайды. Пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, бір сөзінде Алла тағала бірде-бір ауруды шипасыз бермеген. Өлімнен басқасының емін тек зерттеушілер біледі, оны надан адам білмейді деп Ибн Мәжа осы хадистегі емін тек зерттеушілер біледі дегендердің қатарына аталған шөпті тәжірибеден өткізіп, көнеден қолданып келген ата-бабаларымызда кіретіні сөзсіз. Алайда адыраспанды ерекше тылсым күшке ие екеніне сенуге қатаң түрде тыйым салынады. Алла елшісінің Алланың оған сәлемі мен салауаты болсын, бұған қатысты Аллах тағала бірде-бір ауруды шипасыз бермейді. Әр сынақтың емі бар, және де дәрі сырқаттың шипасын берсе, ол Алланың қалауымен болғаны. Муслим деген хадистері бір. Сондықтан да өздерін мұсылман санайтын кісі шипаның тек бір Алладан келетіндігін естен шығармауы тиіс, дейді Хасан Аманқұл. Адыраспан не үшін киелі? Адыраспанды біздің қазақ киелі деп түсінетіндігін жоғарыда атап өттік. Қазақ халқы кейбір өсімдіктерді де киелі деп біледі. Соның бірі адыраспан. Халық оның емдік қасиетімен қоса киелігін мойындап, түтінімен аластап, үйге іліп қояды. Адыраспанды киелі деп санағандықтан жинайтын кісі дәретпен таза күйді Құдайға құлшылық жасап, Бисмиллахи-рахмани-рахим, келдім әр нәрсеге адыраспан, атыңды қойған екен Омар Оспан, Бисмиллахи-рахмани-рахим деп айтып барып адыраспанның сабағына қол тигізген деп жазады. Ол тақырыптың соңына қарай кітап авторлары қазақ халқы өз тарихында қаншама қиын тағдырды бастан кешкеніне қарамастан кие туралы түсінікті ұрпақтан-ұрпаққа жоғалтпастан жеткізіп келеді. Бұл қазақ дүниетанымын ерекшелейтін ұғым. Халық кие ұғымы арқылы болашақ ұрпаққа қасиетті жерлерді, тіршілік иелерін құрметтеуді үйретеді. Солар арқылы киелі заттарды қорлауды тиіп отырады. Сондықтан бүгінгі буынның міндеттері осындай түсініктерді келер ұрпаққа өзгеріссіз жеткізу болмақ деген түйін жасаған. Рас, кие деген ең алдымен құрмет. Бабаларымыз кие деп атау беру арқылы жан-жануарларды, өсімдік әлемді сақтауды бізге аманат етіп кеткен болатын. Сіздермен бірге дертке шипа арнасы. Пайдалы ақпарат ұнаған болса, осы видеоны жақындарыңызбен және достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болайық. Ауырмаңыздар.